Армысыздар, сіздермен бірге диаспорамыз. Бұл кезекші бөлім бағдарламасы. Төтенше жағдайлар, атышулы істер, қылмыстық тергеу мен заңдағы өзгерістер. Осының бәрі алдағы 5 минут бойы біздің бағдарламада. Курорттан бірден темір торға, тыйым салынған затты сатқан азамат Түркиядан Қазақстанға экстрадицияланды. Синтетикадан кокаинға дейін Астанада есірткі жасырушы қолға түсті. Үйді түтін басты. Шығыс Қазақстанда учаскелік полиция мен жүргізуші бүтін бір отбасыны құтқарып қалды. Анталияның шуақты күндерінен Астананың тергеу изоляторына дейін. Отандасымыз психотроптық заттың аналогын заңсыз сақтағаны үшін Түркиядан экстрадицияланды. Оның қылмысы Астанада әшкере болғаннан кейін өткен жылдың 90 айынан бері шетелде жасырынған. Жедел іздестіру шараларын жүргізу барысында полиция одан аса ірі көлемде 17 пакет меткатинон тапқан. Ол оны сатуға дайындап жатқан. Содан бері диллер халықаралық іздеуде болды. Ағымдағы жылғы қазанда күдікті Анталия қаласында ұсталып, кейін Қазақстан Республикасына экстрадицияланды. Қазіргі уақытта күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Айыпталған қылмысты жасағаны үшін мүлкі тәркіленіп, 10 жылдан 15 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Түркістан облысында жыл басынан бері 300 килограммнан астам есірткі заңсыз айналымнан алынды. Полиция есірткі бизнесіне қатысы бар. 652 құқық бұзушылықты оның ішінде сату мен жарнамалауды тоқтатты. Сонымен қатар құқық қорғау органдары есірткіні заңсыз тасымалдаудың 137 арнасын жапты. Қылмыскерлер Өзбекстан, Қырғызстан және Тәжікстан мен шекараларда әрекет еткен. Барлығы осы елдердің 120 азаматы ұсталды. 35 жастағы астаналық әйел есірткі жасырушы боп жұмыс істеген. Ол қалада есірткі жасырмас бұрын жалдамалы пәтерде тауарды ораумен айналысқан. Жеке тінту барысында полицейлер одан 350 орама есірткі заттарын және екі үлкен синтетика салынған пакет тапты. Пәтерді тінту барысында жасыруға дайындалған 1500-ден астам орам табылды. Жалпы әйел адамнан 6 килограммнан астам есірткі тәркіленді. Оның басым бөлігі марихуана. Одан басқа 2 килограммнан астам үнді марихуанасы мен 8 грамм кокаин болған. Ал Қарағандыда 53 жастағы ер адам пәтерінің балконында 10 келден астам гашиш сақтаған. Бұл 35 мың дозаға жетеді. Күдіктілер уақытша ұстау изоляторына қамалды. Бұл қылмыстар үшін мүлкі тәркіленіп, 10 жылдан 15 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Өзге ақпараттар. Қостанайда бір айдың ішінде терезені қараңғылау ережелерін бұзған үшін 70-ден астам жүргізушіге айыппұл салынды. Полиция қызметкерлері алдыңғы және бүйір терезелерді қараңғылауға тыйым салынатынын ескертеді. Пленкалар, перделер немесе жапсырмалар заңды тікелей бұзу болып саналады. Егер көлігіңіз заң талаптарына сәйкес келмесе, 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 18 мың теңге көлемінде айыппұл төлеуге дайын болыңыз. Халықаралық іздеуде болған алаяқ әйел Грекияның Хиос аралында ұсталды. Қазақстан Интерпола шетелдік әріптестерімен бірге арнайы операция жүргізді. 3 жыл бұрын бұл әйел Алматыда ірі компанияда бухгалтер болып жұмыс істеген. Ол өз құзыретін пайдаланып 230 мың долларды қалтасына басыпты. Алаяқ әйел жақында Қазақстанға экстрадицияланып жасаған қылмысы үшін жауапқа тартылады. Шымкентте жоғалып кеткен екі ағайынды табылды. Үй ауласында ойнап жүрген 3 және 5 жастағы балаларды анасы жоғалтып алды. Оларды өз бетімен іздегенмен нәтиже шықпады. Бірден 102 нөміріне қоңырау шалды. Полиция көршілерден сұрап, жақын маңдағы аймақтарды және балалар болуы мүмкін барлық жерлерді іздестірген. Абырой болғанда балалар аман есен табылды. Олар көрші аулада ойнап жүрген екен. Шығыс Қазақстан облысында учаскелік инспектор мен жүргізуші түтін басқан үйден анасы мен қызын құтқарып қалды. Олар қызмет барысында көшелерді тексеріп жүрген. Бір мезетте ауларына шыққан қыз үйдің ішін қалың түтін басқанын айтып көмек сұраған. Ер адамдар үйге кіріп, қыздың анасын таза ауаға алып шықты. Осымен жаңалықтар легі тамам. Сақ болыңыздар, заң бұзбаңыздар және біздің жаңалықтардан қалыс қалмаңыздар. Келесі кездескенше.